Эфирде «Ұшқын жастар» бағдарламасы. Шалқар ұлттық арнасының әуе толқынына жаңадан қосылған тыңдармандарымыз болса, кеш жарық дейміз. Әр қазақтың, әр астаналықтың шаңырағында Шалқар арқылы ұшқын жастар бағдарламасының шалқитына рас, онымен талайыңыз сырласып, мұңдасып, бағдарламаның әсерлі өтуіне атсалысып келесіздер. Дәл бүгінде хабарласыңыздар. Біздің байланыс номеріміз 55-33-66, Астана қаласының коды 8-71-72. Бүгінгі қонағымызбен таныстыра кетейін. Дарын мемлекеттік сыйлығының иегері, Славян Базар байқауының жеңімпазы, жылдың ең үздік әртісі дейік. Димаш Құдайбергенов, студиямызға қош келдіңіз. Саламатсыз ба? Димаш Құдайбергенов жаңағына Қазақ радиосының орыс тілінде сұхбат беріп шыққан болатын. Енді Шалқар радиосының эфирінде қазақ тілінде сұрақтарыңызға жауап беретін болады. Сондықтан тағы да естеріңізге сала кетейін. Біздің байланыс номеріміз 55-33-66, Астана қаласының коды 8-71-72. Хабарласыңыздар. Димаш, қазақта өнер әкенің қанымен, ананың сүтімен дарит деген тәмсіл бар. Сіздің әкеңізді Қанатты және анаңыз Светаны біз жақсы танимыз. Қазақ сахнасында олардың ойбалар өздерінің ерекше орындары бар. Балалық шағыңыз, туып өскен ортаңыз туралы айта отырсаңыз. Ең алдымен ассалам алейкум дейм қазақ жұрты. Шын жүректен өзімді өте бақытты бала болғанда айта кеткім келеді. Өйткені ата-анамыз бізді жастайымыздан еркелетіп, өзінің ыстық ықыласы мен махаббатын, пәк сезімін арнап өсірді. Бала кезімнен бері ата-анам енді өнер адамдары болғаннан кейін ең алғашқы рет 5 жасында Ахмет Жұбанов атындағы музыкалық колледждің жанынан құрылған балалар студиясында тәлім алып, қасындағы таныстарым, достарым музыкаға құштар жандар болды. Сол себептен музыкаға бала кезімнен бері баулып, қазіргі таңда музыкамен өмірімді байланыстырып жүрген жайым бар. Сол себептен бақытты балалық шағым үшін ата-анама шын жүректен рахмет айтқым келеді. Және де әрине қазақта жақсы дәстүр бар ғой. Енді ең тұңғышын үлкен кісілердің қолына береді тәрбиеге. Өзімнің ата-анама, яғни айтып тұрған ата-әжем, оны айтқым келмейді негізі, аузым бара бермейді. Ата-анама шын жүректен рахмет айтқым келеді. Және де өзімнің кіші ата-анама да үлкен рахмет айтамын. Әжем мені жастайынан бері 5 жасымда аяғы ауырғаны қарамастан музыкалық колледждің сабақтарына тәлім алсын деп апарып жүрген жайы болды. Сол себептен қазіргі таңда қазақ эстрадасында өнер көрсетіп, бой көрсетіп жүргенім сол кісілердің дәл-медәл еңбегі, сол кісілердің арқасы деп білемін. Әжеңнің баласысын. Иә. Есіміңді ерекше қойған екен. Арнайы ырымға сүйенген бе? Мен ойымша ырымға сенген деп ойлаймын енді. Жақсыға жорығанды, жақсыға ұқсас болсын деген халықпыз. Және де өзімнің атым өте үлкен ауыр ат негізі, сөзін шыны керек. Дінмұхамед Қонаев ағамыздың жасаған еңбектері, жасаған жетістіктеріне дәл сол кісідей болмаса да, енді сол кісінің жақсылықтары маған да жоқсын деп солайына қойған болады деп ойлаймын. Енді өзімнің атымды өте қатты жақсы көремін. Дінмұхамед Қонаев ағамызбен аттасып болған мен үшін үлкен бақыт. Сол себептен атымды қойған жаңа үлкен рахмет. Сенің өнер жолыңды таңдауыңда әкең мен анаң бірден келісім берді ме? Осы тұрғыдан келетін болсам, тағы да айта кетейін, өзімді бақытты жан санаймын. Себебі көп отбасыларда жас жеткіншек бала, жас өспірім бала әнге деген құштарлық танытып тұрған кезде ата-анасы көбінесе рұқсат бермей қойып жататын жайлары бар. Бірақ та дегенмен
осы сәтті пайдалана отырып тағы да әкешеме рахмет айтқым келеді. Тек қана батасын беріп қана қоймай, осы өнерге қадам басуыма үлкен түрткі болды, үлкен себепші болды. Әр қадамды қадағалап, нақтылап, маған үлкен демеулік танытып жүрді. Сол себептен ол тұрғысынан келетін болсам, ата-анамның қазіргі таңда менің ән салып жүргеніме қарсылық білдірмегені, және де тек қана барынша маған болысып жүргені деп айтқым келеді. Димаш, 2012 жылы бас жүлдеден кейін «Жас қанат» байқауының, 2015 үлкен жүлдеге дейін халық назарына көп ілікпедің. Неліктен? Оның бас себептерін менің ойымша енді жас болдық. «Жас қанатты» жеңіп шығып танылған кезімде мен небәрі 17 жаста болдым. Содан соң біраз түсірілімдерге қатысып жүрінде назардан тыс болып кеттім. Бірақ мен осы 2013 жылы «Make in Asia» халықаралық байқауына қатысып, және де 2012 жылы «Восточный базар» халықаралық байқауына қатысып, жеңімпаз атандым, бас жүлде алдым. Сол байқауларға дайындық үстінде болдым. Оның үстінде мен ол кезде небәрі оқушы едім. Ең алдымен білім керек болды. Қазіргі таңда да мен Қазақ ұлттық өнер университетінің екінші курсында оқып жүрмін. Айман Мұсақаджаева апайымыздың шәкірттеріміз. Шабытта. Шабыт өнер университетінде. Ал енді ең алғашқы білім, ең алғашқы негіз қалыптастыру керек болды. Маған өзімнің мамандығым төңірегінде тек қана мамандығым емес, басқа сабақтардан да маған ең алдымен негіз керек болды. Сол себептен колледжде білімге ерекше ден қойдым. Қазіргі таңда біліммен қатар сонымен өнерге де ден қоятын болдық. Қазіргі таңда сахнаға шығып, түрлі халықаралық байқауларға дайындалып жүргенім, сол тағы да демеушіліктің арқасы, көмектескеннің арқасы. Ал қазіргі таңда маған ерекше ден қойып, назар салып дайындалуыма үлкен себепкер болып жүрген Айман Мұсақаджаева апайымызға шын жүректен рахмет айтқым келеді. Дәл қазір «Ақ тілек» жаңа әнді алып келіп отырсың бізге. Сол әннің тұсауын кесейік. Қанат Айтбаевтың әнімен сөзіне жазылған әсем әнді қадірлі тыңдарман бірге тыңдайық. Әрине, бүгінгі студия қонағы Димаш Құдайбергеновтың орындауында. Заман болсын.
бақыт, мейлі махаббатты ел жұртым аман болсын. Үмітпен келер күн әнін бастар, өркенге жалын жастар. Елімнің ертеңі болсын деп ертегі шырқайық бірге достар. Жұртым аман болсын. Үмітпен келер күн әнін бастар, өркенге жалын жастар. Елімнің ертеңі болсын деп ертегі шырқайық бірге достар. Ұшқын жастар бағдарламасын одан әрі жалғастырамыз. Бізде қонақта белгілі әнші Димаш Құдайбергенов, жас әнші Дін Мұхаммед Құдайбергенов. Қадірлі тыңдарман қауым, егер сауалдарыңыз болса, хабарласыңыздар 55-36-66 біздің байланыс номеріміз. Димаш, фонограммасыз ән айтуға қалай қарайсың? Негізі фонограммаға мен дұрыс көзбен қарамаймын. Негізі жанды дауысты көп айтасың. Жанды дауысты сүйем. Бізде қонақ кәде деген болады. Яғни мен сізден жанды дауысты ән сұрағым келіп отыр. Қандай ән орындаймыз? Сәкен Сейфуллиннің әнін орындап беруге рұқсат етіңіздер. Тау ішінде деген тамаша ән. Өзімнің сүйіп тыңдайтын әнім. Бірақ оны ешқашан орындап көрмеппін, өкінішке орай. Осы радионың эфирінде ең алғаш рет орындап көремін. Мен келем тау ішінде түнделетіп, аймақты күңіретіп, өреңдетіп. Астымда ақ боз атым сылаң қағып, шалдақтап құлақтарын елеңдетіп. Ақ боз ат менің тұлпарым, шалқыған көңіл сұңқарым, көкірек керіп жұттым мен ауаның жазғы шұпарын. Сүмілі жаш, тәтті сөзің, қарай көзің, білгейсің келгенімді жалғыз өзің. Тәтті сөзің, қарай көзің, білгейсің келгенімді жалғыз өзің. Бәрекелді Димаш, өнерің өрге жүрсің, сенің дауысың Қазақстанда жалғыз деуге болады. Қадірлі тыңдарман қауым, бізде қонақта Димаш Құдайбергенов. Мықты әнші бойындағы өнерінен басқа қандай қасиетке ие болу керек деп ойлайсың? Шығыс халықтарының бір тамаш сөзі бар ғой. Халықтан алға бар керемет. Жігітке қырық өнерде аз деген. Бірақ та менің ойымша сол қырық өнерді жартылай орындағаннан гөрі бір өнерді 120%-ға игерген дұрыс ойлаймын. Бірақ дегенмен жігітке өнердің кемі болмайды. Қандай өнерді игерсе де жараса кетеді деп ойлаймын. Өнерден басқа қандай спорт түрімен айналысасың ба? Бос уақыттарыңда хоббиің? Бала кезімнен бері футбол ойнағанды жақсы көремін. Балалық шағымызда сағат таңғы 10-ға таман далаға шығып, түнгі 12-ге дейін шаң-шаң болып, балалармен бірге доптың артынан қуып өскен жастардың қатарынамыз. Және де бірнеше жыл қатарынан бассейнге барып жүрдім.
Тайкондо мен айналыстым. Спортқа деген бауырым арқашанда тартып тұрады. Бірақ дегенмен менің ойымша ең басты менің сүйікті ісім ол әрине музыка мен айналысу. Және де сонымен қатар қазақтың қара домбырасын ойнағанды жақсы көремін. Фортепианода ойнағанды жақсы көремін. Бірақ та дегенмен спортқа да көңілім бұрып тұрады. Қазақ эстрадасының бүгінгі деңгейі туралы пікірің? Енді 20 жасар баланың мынандай сұраққа жауап бергені өте орынды деп айта қоймаспын. Өйткені эстрадамызда қанша жылдан бері халықтың сүйіктісіне бөлініп жүрген ағапкелеріміз бар. Ол кісілердің жасап жатқан жұмысына мен баға бере алмаймын. Бірақ дегенмен біздің қазақ эстрадасының басқа елдің эстрадасыларына қарағанда ең басты ерекшелігі ол қазақ эстрадасы. Қазақтың әндері орындалатын эстрада. Сол себептен өзіміздің сахнамызды, өзіміздің әріптестерімізді, әпкелерімізді өте қатты жақсы көремін. Менің ойымша қазақ эстрадасының ең басты құндылығы енді неше түрлі жанр бар, неше түрлі бағыт бар. Әлемнің бәрін таңғалдырып жүрген, бірақ та дегенмен ең көп көрінбеген бағыт ол біздің қазақтың әні. Алдағы уақытта дүниежүзілік деңгейде концерт болғанда қазақтың әні орындалса, бүкіл әлемді таңғалдырады деп ойлаймын. Рахмет, Димаш, уақыт бөліп келгеніңе. Үлкен рахмет. Қадірлі тыңдарман қауым, тағы да кезекті әнге береміз, әуе толқынынан алыстамаңыздар.